Келер жылы Алматыда жылына 90 мың женгіл автокөлік шығаратын мультибренд зауыты істе қосылады. Бұны премьер-министр Олжас Бектенов Алматыға жұмыс сапар барысында Hyundai Trans Kazakhstan кәсіпорының тыныс-тіршілігімен танысты. Кездесуде зауыт басшысы кәсіпорын алаңын 40 мың шаршы метрге ұлғайтып, жұмыс орындарының саны 1700-ге жеткізуді жоспарлап отырған баяндады. Олжас Бектенов үкімет отандық өнеркәсіпті қолдау шаралары одан әрі жалғасатын атап өтті. Сондай-ақ индустриялық аймақта үкімет басшылығына Wildberries жаңа логистикалық тарату орталығының құрылысы туралы да мәлімет берілді. Бұл екі жобаның бірі елордада іске қосылады. Құрылыс жұмыстарын 2025 жылдың 2-ші 90-да аяқтау жоспарланып отыр. Премьер-министрге шағын өнеркәсіп парктері бағдарламасын іске асыру барысы жайында да мәлімет берілді. Бүгінде осындай 11 шағын өнеркәсіп паркінде 76 резидент жұмыс істеп жатыр. Онда 3,16 миллиард теңге инвестиция салынып, 900-ден аса жұмыс орны құрылған. Қазіргі уақытта компанияда 11 мың шаршы метр өнеркәсіп паркі салынған. Оның ішінде 11-ден астам компания қызмет етеді. Оның ішінде мебель құрылысы, корпустық мебельді шығару, кондитерлік өнімді шығару компаниялары және канцелярдық өнімдерді шығаратын компаниялар қызмет жасап жатыр.